Сәлем достар, менің атым Еркебұлан және бұл менің жаңа видеом. Мен қайерде екенімді білмей жатқан шығарсыңдар. Бүгін біз Жетілдер қаласына баратын боламыз. Әні вокзал, қазір пойызым келеді. Қазір келу керек. Мен мінекей мен өзіме керек нәрселерімді алып алдым. Изумрудтар, ақша, типа сондай. О, міне кепті. Так, отырайыншы. Отыра алмадым. Бұларда есік ашылмайды екен. Ой, жоғалып қала салды ғой мынау. Неге есік ашылмай жатыр? Менікі емес па бұл пойыз? О, міне отырдық, кеттік ал. О, тықылдайды ғой тағы. Неге жүрме? Ей, жүрсей. Жүрмей жатыр ғой. О, міне енді жүріп жатыр. Мен күйгенде босқа ше бер. О. Мына түсіріп алайын. Ей, тоқтап қалдым ба, не қылды? Түсінбедім, не ең жаман. Вау! Не деген әдемі. Әзізді өзіме алсам болады екен. Йо. Мен бітті квартира сатып алған едім. Тоқтаңдар, болды, осы жерде түсіп қаламын мен. Квартира сатып алған едім осы жерде. Алдын ала келіп, содан кейін нәрселерімді алуға келдім. Мынау вокзал ма? Иә, вокзал екен, кіріп көрсем бе екен. Бұл жерде пойыз жүрмейтін сияқты ғой енді. Көп. Жарайды, мен өзімнің квартирам қай жерде? Міне, мына жердемін. Қазір мен квартирама кіргенге дейін өшіріп қойған. Қазір мыналар жителдер көр-, міне жүр ғой бірі. Жителдер көріп қалса қазір квартиранты ма? Жителдер көріп қалса қазір бермейді. Так, достар, мен мінекей кірдім. Менікі екінші этаж, міне, міне, міне. Үш жүз төртінші. Тоқта, тоқта, мен неме көрдім? Мә, не деген әдемі. Мына менің квартиранттарым шығар. Мындай менің екі жүз бес. Жоқ, бұл менікі емес екен. Ей, осы ма? Жоқ, жоқ, кешіресіздер, дейді ма? Жителдер қашаннан бері жүр екен, а? А, иә, бұлар ше? Айтпақшы едім. Айнашы, айна қанша изумруд беруім керек? Есімде жоқ. Иә, үшінші этаж болса керек енді. Міне, дәу изумруд. Үлкен ғой мынау. Так, міне осы менікі шығар. Үш жүз бес. Так, тексеріп көрейінші. Жоқ, бұл менікі емес екен. Біреу есік жаппай кетті ғой. Осы ма екен? Осы сияқты ғой, а? Міне осы екен. Жарайды, есікті жауып қояйын. Свет жоқ па не? Светке төлемеген ма? Так, мына, о, мына душ сияқты ғой, қан жағып көрейікші. О, міне істейді екен. Су бар. Жауып қояйын. Туалет сияқты. Так, мына холодильник па? Жоқ, бұл басқа нәрсе екен, бәрін салып қоя салайыншы. Нәрселердің бәрін салайыншы. Уай. Демалып бір ұйықтап алайыншы. Пойыз бір қанша уақыт күттік қой. Мына үлкен сандықтар көбі немеге керек. Қазір Әзізге звондасам ба екен? Жарайды, кешке түнде звондаймын. Ей, тоқ, телефонды алып алайын. Біраз демалайыншы, күн батқанша ма? Ой, жоқ, мен қасымда светті айтуым керек қой, болмаса болмайды ғой бүйтіп. Так, достар, мінекей мен лампа қойдырып алдым өзіме. Енді кеттік көшеге. Телефонды алып алайын. Тоқта, айтпақшы, бұл қала ғой, Wi-Fi улана ма? Да, ну, Wi-Fi уланды. Тоқта, пароль жоқ па не? Бірінші рет пароль жоқ Wi-Fi-ді көріп жатырмын. О, міне түсіп жатыр. Лифтпен бе? Жарайды, жителдер, мен көшеге шығайын қазір. Әлі. Мен ауқат сатып алу есіме түсіп кетті ғой. Ай, жарайды, кешкі ауқатқа изумрудтарымды алайын кешкі ауқатқа. Так. Кешкі ауқатқа алуым, кешкі ауқат алуым керек қой, ужин дегендей. Осы сияқты еді. Мен 3-ші этаж. Өз цифрлар есіме шығып кете береді. Түсінбе, бұл мен... Жоқ, бұл менікі емес екен. Есіме шығып кете береді. Қайсысы менікі? Жоқ, бұл точно менікі емес. Менің квартирам басқаша еді. Так, интернетке каналыма кірейінші. Бұл 4-ші этаж екен ғой. Міне 3-ші этаж. Так, мен ютубқа кірейін де каналыма кірейінші. Не қылып жатыр? Так, нормально екен каналымдың. Айтпақшы, подписчиктеріме рахмет. Подписаться қылғандарыңа, кейін комментарий жазып отқандарыңа. Міне 5 изумруд табылды. Неге бірақ кім алған екен ғой, аз алған екен. Көбірек алып алуым керек изумрудтан. Бұлар изумрудтарды жақсы көрген соншалық. Не деймін? Айтпақшы, бұл қала ғой, қымбаттап кеткен шығар бәрі. Көшеге шығайын, қан көшенің есігі. Таза ауа дейсің ғой. Бұл жерде машиналар жүрмей ме не? Так, бұл не? О, банкке ұқсайды ғой, банк. Так, банкте істемей біреу. Банкке жазылып алсам ба екен? Жоқ, бұл жерде ешкім істемейді. Жақында ашылатын сияқты ғой, ә? Мына касса, мына балдарға не жоқ. Бұл не? Ух ты, туннель ма? Бұл вокзалға билет алатын сияқты айтпақшы. Айтып қоямын неге? Ей, бала, балдар қашыңдар. Или сұрастырсам ба екен? Мен ауылда келгенмін ғой. Мен так, интернет істеп жатыр. Мына жерде ешкім жоқ қой. Неге ешкім жоқ? Бұл жұмыс орны сияқты. Бүгін айтпақшы жексенбі ғой. Содан ешбір істемей жатқан шығар. Көшеде ем адам жоқ. Карантин ба? Ой, мен қазір полиция шығып қалсам, карантин ғой айтпақшы. Айттым, неге мені алынды? Жібермеді. Мен маскам жоқ қой. Ауырып қалмасам болды енді. Олар о, кинотеатр ғой мынау. Мә, зор ғой, бітті кино көрсем бе екен? Қай мен билет сатып алуым керек әлі. Билет сатып алғанша қанша уақыт өтеді, кино ям бітеді. Кейін не болады? Әрине Еркебұлан киносыз қалады. Бұл жерде полный ғой, мына жерде. Барлық жерде кинотеатр сияқты ғой. Да, но бұл жақта қарным ашпаса енді кешкі ауқат сатып алуым керек қой мен. О, ана жерде съемка қылатын сияқты ғой киноға, кейінгі киноға. Мына жерде не қылып жатыр? Мына дәу изумрудқа қарап отыр ма? Бірақ жағып қалды изумруд. Әкетіп қалсам ғой. Боп, жарайды, пәске түсейін. Тезірек түсейін. Тоқта, мына жерден кесіп өтсе, о, кесіп өтсе болады екен. Бірақ мұнда қауіпті, бүйтіп ойнамаңдар. Ай. Кинотеатр, міне билет алғандар даярланып жатқан сияқты ғой. Так, мына жерде ауқат. Уф. Так, ауқат бар ма? Картошка. Да, ну. Да, осыны аламын. Так, достар, мен барлық изумрудтарым құртылды. Кейін екі бутылка алдым. Мә, қазіргі тауықтар ше, вообще қымбаттап кетіпті. Так, жарайды, өзім квартирама барайыншы. Тоқтаңдар. Мен ауылдағы банкіме кірейінші. Ауылда банкі жоқ та бәрі. Бітті банкіміз бар еді. Так, тексеріп алайын, қанша. Тоқта, 4 күн алдын айлық түскен ба не? Тоқта, мен қалай маған айлық түседі? Тоқта, отырайыншы жерде. Кафе ма? Кафеде отырайыншы. Қалай маған айлық түседі? Да, ну. 4 күн алдын маған 800 изумруд түсіпті. Сонда мен не? 400 изумрудтарым ба? Әйтеуір. Осы уақытқа шейін 400 изумрудым банкте тұрған ба? А мен ол сун 400 мен үйімдегі барлық изумрудтарды әкетіп қалдым ғой. Жарайды, достар, мен өзімнің квартирама қайтайын. Ё-моё, мына жерде адасып қалуым мүмкін ғой деші. Так, достар, осымен видеом аяқталды. Егер видео ұнаған болса, әдеттегідей лайк басыңдар және колокольчик пен комментарийді жазу естеріңнен шықпасын. Және подписаться қылу, тоқта, мен қайтып өттім. Подписаться қылу естеріңнен шықпасын. Мә, мынау не? Ё-моё, қанмен квартирам.